Не бір қызықтар болды ғой. Анау есіңде ме, ана мен атқа міне алмай құладым ғой. Әрине есімде. Бәріміздің шегіміз түйілді ғой. Мына тоқтамай жатыр. Тежегіш істемей қалды. Педал қатып қалды. Мура! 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 Моторың соңғы рет қашан тексерттің? Жақында ғана бәрін тексерттім. Майын ауыстырғам. Бұған моторын қатысы не? Машинаңның моторын айтып тұрған жоқпын, жүрегіңді айтам, жүрегіңді! Кешігіп қалма, моторыңды тексерт. Дәрігерге уақытылы қаралуға дағдылан.